Барлықтарыңызға сәлем достар, менің анама қош келдіңіздер. Сен бірге Симкамен бірге арнасы бүгінгі видеоны қарсы алыңыздар. Қазіргі заманда негізі көп адам қолы босаса болды гаджеттерге жабыса қалады. Менің ойымша бұл әрине дұрыс емес. Себебі біз өзімізді өзімізді дамыту керекпіз. Яғни менің айтарым, қолдарыңыз бос болса, пайдалы нәрсемен айналысыңыздар. Пайдалы болмаса да ойнап, немесе өздеріңізді дамыту керексіздер. Мысалға, мен қолым босаған кезде әрине уақыттар болады, сотқа қарап жатып демалатын кездерім. Бірақ кейбір кезде мен доп ойнап, немесе бір кішкентай қыздардың ойыншықтарын ойнап кетемін. Мен қолым босаған кезде любой нәрсемен айналысып кете беремін. Мысалға, үй жинап, уборка жасап, ыдыс-аяқ жуып, тағы да басқа нәрселерді істеп кете беремін. Мысалға, просто так далаға шығып, мынадай құмды ойнап, немесе шөлде мұзда да крандағы суды ішіп. В общем, ішім пысса, любой нәрсені істей беремін. Көбілеріңіз менен влог сұрап кеттіңіздер. Я білемін, менің влогқа түсіруге деген вообще желанием да жоқ, уақытым да жоқ. Мен түсіремін, аяғын түсірмеймін. Басын түсіремін да, бастаймын да, аяғын тастап кетемін. Неге олай екенін білмеймін. Енді жаз бастап келе жатыр, сондықтан да күн дегенде влог шығаруға тырысатын боламын. Ал сіздер активті көтеріп жатқандарыңызға рахмет. Мен сіздермен қуанамын. Ал енді бұл видеомызды сөйлесу, әңгімелесу болып кетті ғой. Яғни арасында сөйтіп сөйлесіп, әңгімелесіп кететін кездеріміз жақсы әрине. Және де мен мысалға қазір шай тамақ ішіп болғаннан кейін вообще желанием жоқ болады шығуға. Вообще ол кезде, потому что ішім пыспайды. Ол кезде вообще жұмыс көп болады. Және де вот ыдыс осылай кішкене тұрады, мама арнайы маған қалдырып қояды, в общем. Вот ішім пысады, мен осылай ыдыс-аяқ жуып қоямын. Вот осылай бір анамды қуантып, және сіздерге бір видео түсіріп алдым. Осылай ыдыстардың барлығын орнына қойып, сіздермен бірге кішкене бір мини-влог, или влог емес, мини әңгімелесу, немесе мини-влог, видео десем де болады. В общем, осылай барлық жерді тап-таза қылып жинастырып қойдым. Тек қана бір үйді жинап, ойнау ғана емес, әрине арасында тамақты да жасап қойсаңыздар болады. Әрине бұл жаз басталып келе жатыр, сен ойлайтын кітаптың барлығын қойып тастамай, вообще сутка қараймын, ойнаймын деп. Әрине арасында блокнот, кітап оқу кездері болады. Сабақты беске оқу үшін әрине еңбек керек. Еңбексіз сен ештеңеге жете алмайсың, добиться ете алмайсың. Ал бүгінгі видеом пайдалы және де әңгімелесуге қызықты болды деп ойлаймын. Барлықтарыңыз сау болыңыздар, көргендеріңізге рахмет. Всем пока.